Қайырлы күн баршаңызға! Мен сіздерге өзімнің 2021 жылы шыққан «Жанарымнан танышы» деп аталатын кітабымды таныстырмақпын. Бұның тұсауы кесілген, осы Алматыдағы ұлттық кітапханада тұсауы кесілген. Бұған үш хикаят, төрт әңгіме топтастырылған. Хикаяттар: «Қара түннің құпиясы», «Ақ арман алдамайды» және «Адасқандар». Әңгімелер: «Жанарымнан танышы», «Үкім», «Ақша бұлттар түнергенде» және «Өлгендер қайтып келеді». Барлығы реалистік бағытта жазылған әңгімелер, шынайы оқиғалар негізінде. Хикаяттарым электронды түрде Қазақстанның электрондық кітапханасы деген электрондық кітапханада бар және жекелеп жаңағы атаулармен іздесеңіздер, Гуглдан шығады, түрлі сайттарда, порталдарда, газет, журналдарда жарияланған. Енді менен осы әз Наурыз өткеннен кейін кітап күтіңіздер, орысша кітап.